Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен бірге жөтелді басып, қақырықты түсіретін екі түрлі халық әдісімен бөлісетін боламын. Ешқандай да антибиотиксіз өте оңай емделу жолын көрсетемін. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сол кезде каналыма шыққан жаңа рецепт алғаш болып көретін боласыздар. Бірінші әдісте бізге ең бірінші осындай ыдыс керек болады. Ыдысымызға сүтімізді құйып аламыз. Сүт кез келген үйдің сүті немесе дүкеннің сүті де болса бола береді. Толықтай солай құйып, ысығанға дейін бетіндегі қаймақ ішіп, қайнатқанға жеткізбейміз, қайнағанға дейін осылайынан қыздырып аламыз. Одан кейін осындай стақан ыдысымызға құйып аламыз. Немесе кесеге де құйсаңыздар болады. Одан кейін үстіне шай қасықтан кішкене ғана ұшындай ас содасын, бір ас қасық сары май саламыз. Үйдің сары майы қолдікі болса тіптен жақсы болады. Және де бір ас қасық бал саламыз. Егер бал болмаған жағдайда қант салсаңыздар да болады. Мен бірақ балды қолданып жатырмын. Бал салып жақсылап араластырамын, және де бір тамшы ғана осындай йод қосатын боламыз. Йодты қосып жақсылап тұрып осылай араластырып аламыз. Енді келесі кезекте біз жұмыртқаның сарысы мен ақуызын ажыратып аламыз. Жұмыртқаның бізге ақуызы керек емес, тек қана сарысын салып, осылайынан міне жақсылап тұрып араластырып аламыз. Біздің бірінші әдісіміз дайын. Екінші әдісімізге бізге пияз керек болады. Пияздың біз көбін ұнатпайтын жағымсыз иісі бар екенін білеміз. Сол жағымсыз иісінің ащы болуы осы пияздың құндылығы болып табылады. Пиязымызды осылай ортасынан бөлеміз, және де ұсақ-ұсақ бөліктерге осылай кесіп алсаңыздар болады. Бірінші сіздер осылай блендерге ұсақтап алсаңыздар да болады, немесе блендерге салмай-ақ пышақпен осылай міне ұсақ-ұсақ қылып турап алуға да болады. Міне біздің пияздарымыз дайын болды. Пияз таңдаған кезде жас, ащы пияз таңдауға тырысыңыздар. Одан кейін осындай міне қақпағы жабылатын ыдысымызға салып аламыз. Үстіне одан кейін біз бір ас қасық бал саламыз, немесе қант салсаңыздар да болады. Біз балды не үшін салып жатырмыз? Себебі пияздың ащылығы балалар жей алмауы мүмкін. Сондықтан да осылайынан міне бал немесе қант салып жақсылап тұрып араластырамыз. Жақсылап тұрып араластырып, немесе қолмен қысып жіберсеңіздер де болады. Одан кейін бетін жауып, қараңғы жерге кем дегенде 6-7 сағатқа қойып қоямыз. 6-7 сағат уақытымыз өтті. Біз қазір бетін ашып қарайтын боламыз. Бетін ашқан кезде бізде міне осындай өзінің сиропы, яғни согы бөлінеді. Бұл пияздың согы, ешқандай да су қоспаймыз. Осындай согын балаларға күніне 2-3 реттен берсеңіздер болады. Және өздеріңіз де ішсеңіздер болады. Ешқандай зияны жоқ, керісінше пайдасы бар. Міне сіздерге бүгін осындай екі түрлі халық емінің әдісімен бөлістім. Міндетті түрде қолданып көріңіздер, және де ауырмаңыздар, дендеріңіз әрдайым сау болсын. Біз отбасымызбен өте көп уақыт бойы ауырғаннан кейін осылайынан жасап, қолданып, біз жақсылы толықтай жазылып кеттік. Міндетті түрде каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.